Енді елімізде уақытша және тұрақты тұруға рұқсат беру ережелері өзгеру мүмкін. Құжаттар тізіміне паспортты қосу ұсынылды. Жоба ашық нормативті құқықтық актілер порталында жарияланды. Осы арқылы қоғамдық талқылау 10 қазанға дейін жалғасады. Сондай-ақ сотталмағандығы туралы анықтама қағаз түрінде және құзыретті органның уәкілетті қызметкерлерінің қолымен мөрімен расталуы тиіс. Басып шығарылған электрондық анықтама заңды күшін жоғалтуы мүмкін. Қалған құжаттар жиынтығы өзгеріссіз қалады.